Қайырлы құрметті кітап сүйер қауым. Бүгінгі өнегелі сұхбат қонағы өзіміздің жерлес жазушы, құрмет орденінің иегері, халықаралық Жамбыл атындағы және халықаралық Алаш сыйлықтарының лауреаты Нұрдаулет Ақыш. Нұрдаулет аға, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй жақсы. Біріншіден сізге Пушкин атындағы Шығыс Қазақстан облысы кітапханасының сізбен кездесу туралы тілегін жерге тастамай, алтын уақытыңызды бөліп отырып келгеніңізге оқырмандар атынан рахмет айтуға рұқсат етіңіз. Сізге сәттілік. Рахмет. Нұраға, сіз оқырман қауымға және де біздің жерлес жазушы ретінде таныс болған, біреу білер, біреу білмес, қай жерден тумассыз, өскен ортаңыз, шығармашылыққа қалай келдіңіз, қысқаша айтып өтсеңіз. Дұрыс, рахмет Бақытгүл. Бір сұрақтың ішінде бірнеше сұрақты бірақ қойдым. Кәнігі журналистер сияқты. Бұған енді ұзақ жауап беруге тура келеді. Бірінші өскен ортам мынау Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданы, сондағы бұрынғы Покровка, қазіргі Аңырақ деген ауылда өмірге келген. Енді нақтырақ айтқанда ауылдың қасында киіз үйдің ішінде өмірге келдім. Бірақ ол кезде селолық кеңес сол ауыл селсоветіне қарасты болғандықтан маған қолма қол жаңағы метрикесін жазып берген. Сондықтан да менің туған күнім, жылым бәрі дұрыс. Көп адамдардікі былай дұрыс болмай жатады. Оның себебі жаңағы сұраққа орайластырып жауап берсем, сол әкем Бәбиқан Ақышұлының 63 жасында өмірге келген. Шешем енді әкемнің үшінші зайыбы болатын. Ол кісі сол 35-36 жаста екен. Ол туралы мен «Зары өткен перзент» деген шығармамда өзімнің әке шешем туралы және менің қалай өмірге келгенім жайлы көркем әңгіме қып жаздым, содан тауып оқуға болады. Сол жерде өстік, енді мынау Тарбағатай деген үлкен тау жүлгесі географиялық тұрғыдан бүкіл қазақ еліне мәлім. Сол тау жүлгесінің іші бірнеше ұсақ тауларға бөлінеді. Өздеріңіз білесіздер, жаңа үлкен Арғанаты, кіші Арғанаты, Маңырақ деген бір таулар бар. Мен сол Маңырақ тауының баурайында туып өстім. Енді бала кезімізде анау Тарбағатайдың жонына, жайлауларға шығып жүрдік. Сол ортада біздің өмірге келген кезеңімізде мына оқырман қауымға да жақсы мәлім, қазіргідей байланыс құралдары тапшы, электроникалық байланыс құралдары мүлде жоқ, тіпті теледидар дегенді де көрген жоқпыз. Радио телевидение болмағаннан кейін оның өзі өмір басқаша. Қалқоз орталығында бір радио тұратын, табақ сияқты қатырма қағаздан жасаған, оның белгілі бір уақытта ғана сөйлейді, дыбысын үнемі естімейсің, және біз одан да шет жүргендіктен ол радионы көруге, тыңдауға маған нәсіп болмады. Тек әкем ілесіп ауыл орталығына, жаңағы қалқоздың орталық усадьбасына келгенде көріп қалатынбыз. Енді сонда халық немен айналысу керек мұндай жағдайда? Басқа ештеңе жоқ болса, әрине кешке қарай жиналады. Менің сол көбірек есте қалған кезім, есім кіре бастаған 6 жасымнан бастап 8,5 жасқа дейінгі уақытта сол 2,5 жылдай ауылдан 4-5 шақырым жердегі Тұмсық деген жерде өтті. Ол Тұмсықта жазды күні 3-4 үй ғана болады, қысты күні 5-6 үй болады. Оның себебі қысты күні малшылар келеді, бірнеше қос қой қора дейді. Сол малшылармен бірге арқа жарқа болып қаламыз күзді күні. Сол жерде өстім, сондай замандарда шағын ауылдың адамдары бірінің үйіне бірі есік қақпай, сұрамай кіріп келе береді. Өйткені есік қағудың қажеті жоқ, есікте құлып та жоқ, ілгекте жоқ, ештеңе жоқ. Кіретті кімнің үйінде тамақ пісіп жатыр, кімнің үйінде ет асылып жатыр, немесе палау, жаңағы басқадай түймеш дейді, түймеш дегеніміз пельмен орысша, біздер түймеш дейтіміз. Түймеш жасап жатыр, немесе кімнің үйі басқада бір тамақтың түрлерін жасап жатыр, соны біліп отырып сол үйге барады. Әсіресе ет асылуымен жаңағы түймеш болған жерде, қуырдақ қуырылған жерлерге көп барады. Одан басқа да әкем жатақтың тамағы деп айтып отыратын, жаңағы турамшы көже, кеспе көженің түрлері, сүт көже, басқалары да болатын. Бір қызығы, отын жағы тапшы, мынау сары қи мен қара қиды жағып, сосын шаппа отын дейді. Мынау неден өзеннің бойындағы ескі талдар, солардың жаңқалары, жаңағы салындылары, соларды жағып отырады. Негізінде малшы ауыл сол қи жаққанды тәуір көретін.
Сол кезде эн тамак дайындоого кыйын го, азыркыда газ да жок, электр да жок. Сонун өзүнө карамай тамакты түрлөндүрүп отуратын эле эсимде. Сондуктан бекен мен осы күнгө дейин сол бала кездеги тамактын бир түрү алдыма келсе, мен басканы тастайсап сону жейм. Казы картаны коя турам да, талкан келсе кара, немесе сүт неден жасалган, тардан жасалган көжө көрсө, солардын дәмин татууга кумартып турам өзүм басым. Не болмаса ана колдон тартылган килегей, каймак, жаңагы кыйга, кыйдын шогуна көмүлгөн пәтер нан, пәтер дейбиз, бүгүнкү таңда лепешке деп жүр гой. Сондай-сондай тамактарды жақсы көрем. Сол ондай тамақтардың дәмін тата отырып, әр үлкендердің әңгімесін ести жүріп өстік. Біраздан кейін әңгіменің арасында домбыра кіріседі. Домбыра болғанда бір керемет домбыралар емес, бірақ үндері әдемі естілетін. Соны тартатындар жұмысшы жігіттер, қойшылар, ақсақалдар, бірен-саран қыз-келіншектер тартып шықты. Солардың әндерін тыңдап өстік. Бір күні әкеміздің ісі Қайсақ сақалдың үйінде жатып, үйі болғанда киіз үйде, көктеуде, мынау бер жағында қақ деген жерде отырады. Сонда мен апарып тастайды өздері, әке шешем малмен айналысып жатады. Үйде жалғыз бала болғаннан кейін, ана үйдің балаларымен ойнасын дейтін болу керек. Менен кейін енді қарындасым өмірге келді. Бірақ сол екі арада сондай бір шешем жаңағы кішкентай баланы ұстайды кейде өзінің бала нәрестені. Мені сол үйге жібереді екен. Сонда тыңдап жатып, дастарқаның басында ұйықтап қалғаным бар күндіз. Бір әдемі әуен, бір әйел айтып отыр соны. Екінші бір әуенді де естідім бірер күннен кейін. Бірақ есейген кезде сол қандай ән? Не қылған ән? Сол кім неге айтпай деп соны құмартып жүретін. Кейін таптым, біреуі Алқоңыр деген ән екен. Енді сосын біреу жаңағы не деген тағы бір әндер бар. Гүлдер айым деген әндер, сол кезде халықтың әндері. Сондай әндерді тыңдап кейін атақты әншілердің аузынан естіп, ей мынау Алқоңыр ғой. Кейін айтылмай кетті совет заманында. Бірен-саран жаңа профессионал әншілер болмаса айтылмайды. Кейін бір әнді осы мына кәдімгі Димаш Құдайберген айтатын Дай Дидау әні. Ол бірақ басқаша айтылатын. Әйелдің дауысымен сондай әсерлі киіз үйдің іші, есіктің алды, біздің үйде киіз үйлердің бәрі шығысқа қарайды. Сонда толқып жатқан шөп, оның ар жағында аласа таулар көрінеді. Бір жағында мал айдап бара жатады, соны көріп жаңаған бір ерекше әсер ететін еді. Міне осындай жағдайда өстік, ішінара қиссалар айтатын үлкен кісілер. Ол қиссаларды мен киіз үйдің ішінде жаңағы сеңгір деген бер жағында қыстау бар, тұмсық деген бар, сол жерде жүргендерді естідім. Сөйтсем олар діни қиссалар екен, үлкендер айтатын. Ол заманда діни әңгімелерге, ру мәселесіне шыққан ата тегін туралы қазбалауға бәріне тыйым салынған. Айтуға болмайды дейді мұғалімдер. Міне сондай жағдайда жаңа үлкен кісілердің әңгімелерін естиміз. Әкемнің інісі Қайсақ сақал өңірге белгілі әрі палуан, әрі шешен, әрі сондай өткір адам еді. Сол кісінің аузынан мынау діни қиссаларды тыңдап өстім. Ол кісінің жұбайы Ұншай деген шешеміз, ол кісі әңгіме айтатын. Мен енді өзімнің әке шешем мұғын кісі болды. Әкем тек ауызша әңгіме айтатын, анда санда домбыра тартатын, бірақ домбыраны күйін келтіре алмайтын, бірақ сонда да тарта беретін. А шешем өте момын, ептеп салдыр салақтау, бір үйде қалған бір әйелдер болады ғой, сондай деңгейде кісет жас болса да. Сондықтан әкеме тамағын пісіріп, бізді қарындасымыз екеуміз әйтеуір ауырып, ептеп ауырып та қалдық, бірақ өлтірмей аман есен есейткеніне ризамыз. Сондай қиын жағдайда, қиын болған дегенде бір жағы жаңағы бүгінгі дейміз жоқ, о заман көші қоны бар, ауру сырқау бар, дәрігер жоқ. Сондай жағдайда бізді аман есен өсіріп шыққанына мен ата анама ризамын. Енді сосын әкем байғұс қартайғанда көрген перзенті болғаннан кейін мені қасынан да алдынан да тастамайтын. Алдыңғы үлкен шешемізден екі қызы болған. Ол кісілер енді басқа жақта тұрды, шешесімен бірге кеткен ғой. Сондықтан ұл баладан сол мен болғаннан кейін сол кісі жаңағыдай ортада өсірді. Үлкен ақсақалдар, кемпірлер, сосын әнші келіншектер, әнші жігіттер, солардың арасында сол көзімді ашып, былай санам жетіліп, сөйтіп мектепке бардым. Мектепке барғанда мен мына өмірбаяндық кітабымда бар,
bir jarım жылдай кешігіп бардым. Сабаққа 8 жастан асқанда әкем жібермей. Бірақ сол жазғанымды қайталап айтуға болады. Таңертең бір күні сол 6 жасымда жастығымның астында бірдеме сықырлайды, содан оянып кеттім. Таңертең ол кісі малға кетіп қалады. Мен тамаққа жаңағы дастарханға тілегейім, бауырсағым, тураған қойдың етін, тағы бір демелерді қойып қояды. Ірімшіктер, мысалы, ірімшіктің түр-түрі болады, не екенін білмеймін. Қызыл ірімшік, ақ ірімшік, кепкен ірімшік, жұмсақ ірімшік. Солның қажет, нені көп басқан нәрсені қажет етпемейміз. Жаңағыдай тамақтар тұрған кезде соң тамағымды жеймін ғой деп жаңағы көзімді ашсам бірдеме сықырлайды. Алып қарасам газет екен. Газет деген нәрсені мен бастықтардың қолынан көргім. Бірақ өзіміздің үйде болған жоқ, көршілердің үйінде болған жоқ газет. Мынау газет екен ғой деп қарап, соның ішінде суреттері бар, сөйтіп бірте-бірте неге үйреніп кеттім жаңа баспасөзге сөйтсем, әкем колхоз орталығына барады екен де, қыз келіншектерден сендерде оқитын не бар? Бір қарайтын қағаз бар ма, кітап бар ма? Оны не қыласыз? Мына үйде бір жаман балам өсіп келе жатыр еді, соған керек дейді. Ол кезде міндетті түрде партия заңы болғаннан кейін барлық адамға социалистік Қазақстан, облыстық кезет, аудандық кезеттер жазып тастайды. Міндетті түрде, әсіресе қойшыларға, өйткені ақшаларынан ұстап қала береді. Бірақ жазғанда ол кісілердің бәрі оқымайды. Ішін ара газет журнал оқитындар бар, жұмысшылардың арасында, үлкен кісілердің арасында, бірақ бәрі оқымайды. Сол оқымайтындарды біледі екен жаңағы. Поштасы, қыз келіншектер, кітапханашылар. Мына мысалы Тоқан Тоқтарбек деген аға, бұл кісі өмір газет қарамайды, темекі орайды оған. Мақор көрейді дейді, сол іздемейді дейді, сондай газеттерді әкеме беріп жібереді. Кейінде журнал да келеді. Қазақстан әйелдері, Пионер деген журнал шығып тұрды. Есейген кезде Мәдениет және тұрмыс пен Огонек деген журналда да оқып жүрдім мен. Оқыған жоқпын, қарап жүрдім. Сөйтіп сол қағазға, кітапқа үйір болудың әсері осы жазушылыққа әсер етті. Біріншіден жаңағы естіп мен әндерім, күйлерім, үлкен кісілердің қызықты әңгімелері, діни дастандар сол әсер етті, ауызша әңгімелері әсер етті. Осының негізі жаңағы жазушылыққа келуге ықпал тигізді ғой деген берік сенімдемін. Керемет аға, бір Тарбағатайдың маңырақ маңайына барып қайтқандай болдық. Балалық шағымыз әсерлі де, әлімге шектіп жаңа нетіп айтатын сондай бір сүйіспеншілікпен ата-анаға деген балалық шақтан ешқашан балалық жағыңыздан кетпейді деген ойдамыз. Аға, сізді халқымыз жазушы ретінде біледі, және де газетте журналистік мамандықта қызмет еттіңіз. Сонымен қатар әдеби сыншысыз. Осы үш саланың қайсысы жаныңызға жақынырақ? Бұның енді үшеуін жазуға не себеп болғанын айтып кетейін алдымен. Негізі жастайымнан сол жазушылықты қаладым, өлең де жаздым, осы күнге дейін жазамын. Кейде жұртпен заказы бойынша, тапсырысы бойынша өлең де шығара саламын. Бірақ өзімді ешқашан ақынмын деп есептеген емеспін. Кезінде аудандық газеттерді былай қойғанда Ленин туы деген аудандық газет болды, Коммунизм туы деген облыстық газетіміз болды. Соларда жарияланды, сонымен бірге республикалық қазіргі жас алыс бұрынғы Ленин жаста да менің өлеңдерім шыққан. Бірақ мен өзімді ақын деп есептемеймін. Сол жазушылықты есімде болса алғаш рет 3-ші, 4-ші сыныптарда жаза бастадым. Нені жекелеген шығармаларды сол жазушылықтың басы ғой деп ойлаймын. Одан басқа өлең де жаздым. Осы күнге дейін дәптерім бар, 60 шақты өлеңім бар ғой, сақталмай қалып жоғалған дәптерлерім де көп. Оқушы кезден қалған қолтаңбалар ғой. Ал енді мынау үш түрлі жанрды ұстауым себеп болғаны журналист болуды да армандадым, бірақ оған түсудің сәті келмеді де, Абай атындағы қазақтың педагогикалық институты, ол кездегі қазіргі университет, соның филология факультетін оқуға түсіп бітірдім. Өте дұрыс түсіппін, бір жыл оқуға түсе алмай қалдым. Онда да білмеймін, мынау қазгудың тарих факультетіне барғам, содан өте алмай қалдым да, кейін ауылда бір жыл дайындалып қайтадан кеп оқуға түстім. Сонда осы күнге дейін өзіме риза болатыным сол филология факультетін бітіргенім. Өйткені мұнда көп нәрсе артықшылықтары болды, жаңағы сауаттылыққа, әдебиетке құлшынысыңды, ынтызарлығыңды одан ары күшейтетін орта болды. Сондықтан мен әдебиетті сол жас оқушы кезімнен жақсы көрсем, кейін студент кезімде соны нығайта түстім сол сезімімді. Енді сен жазушысы екесің, сен ақын екесің деп кез келген жұмысқа қабылдамайды.
Сондықтан жұмысқа іліге алмай жүрдім Алматыға. Мен ауылда тәп-тәуір қызметтің шетінде болдым. Ауылда бір жылдан кейін барып, аудандық оқу бөлімі мені алып қалып, инспектор болдым бірден. Әскерге барып келгеннен кейін. Сонда осы Алматыдағы жігіттер қайта-қайта хат жазды. Ай, Нұрдәулет, сен жап-жақсы жазасың. Өйткені студент кезімде Ленинчас газетіне әңгіме шыққан менің. Басқа да жерлерге ептеп жарияланып жүрді. Біледі, сен сөйтіп жүріп, сонау ауылға кетіп қалдың, қызметкер боласың жарайды, райкомның хатшысы болатын шығарсың. Одан не пайда, сен мына бойыңдағы жазушылық талантты өлтіріп алмай Алматыға кел. Ол кезде Астана. Сөйтіп бір қызмет ете жүріп, әдеби ортамен аралас, өйтпесең болмайды, көріп жүрміз деп, бір екі үш кезек-кезегіме хат жазып, мен жап-жақсы қызметін тастап, аудандық оқу бөлімдегі инспекторлық қызметін тастап, осы Алматыға келуге тәуекел еттім. Ол кезде аудандық оқу бөлім бастығы Мұғзиза Тоқтаров апай болатын, ол кісі қатты ренжіді мені кетіп бара жатқаныма. Мен сені тағы да өсірем деп жүрем, мен сені жоспарлап жүрдім, былай етіп жүрдім деп ренжіп, жақсы кадрымнан айырылдым деп сөйтті. Соған қарағанда мен ол жерде де жұмысты жаман істемеген болуым керек, бірақ әдебиетке деген құштарлық оған қаратқан жоқ. Келіп сөйтсек, жұмысқа орналасу оңай емес. Мен анау тіркелу керек, Алматыға тағы бір шарттары бар. Иә, мені мына киностудияға қабылдамақ болды, бір мультфильмнің несі бар, сегі бар, бірақ тіркеуім жоқ, тіркеуде жоқ. Сосын кішкене нан табу үшін әртүрлі бір жұмыстар істеп жүрдім де, мектеп баспасына корректор болып әрең орналастым. Сөйтіп жүргенде баспанамыз жоқ, үйлі болған. Үйленгем, бірақ баспана жоқ, соны бір кісі айтты, мен баспанаға көмектесем, басқа бір жерге кел деп, соған барып, бірақ ол жерде де баспана да ала алмай, әдебиет ордадан кішкене алыстап кеттім. Содан курстасым бар еді, Нұржан Мұратәлі деген, сол Жазушылар одағында жұмыс істейді. Соған барып тұрмын әйтеуір. Барсам, бір жас жігітпен сөйлесіп тұр екен, көзілдірік таққан, соны міне осы жігіт жақсы жазады, осыны бір жерге көмектессеңші деп сөйтті анаған. Ол қарады, сен сын жаза аласың ба деді маған. Жоқ, жаза алмаймын дедім. Бірдеме жазасың ғой. Көркем шығарма жазған адам сын жазады, сен жүр, мен сенің сыныңмен тексеремін деді, әкеп бір кітапты қолыма берді. Ұзатпай жарты айдан кейін Қазақ әдебиетін істейді екен, Қазақ әдебиеті газетінде. Сол газетке менің алғашқы сыни мақалам шықты, рецензиям. Кейін тағы да тапсырыс берді, екі үш мақалам шықты. Рецензиям шықты, екі үш емес, сосын келесі жылы жазған мақалаларым саны біраз боқ болғанда редакцияға барам ғой, барсам, ойбай, сені бас редактор іздеп жатыр деді. Неге мені танымайды, қалай таны нетеді? Сенің жазғаныңды біздің бас редактор ұнатып, мынау Нұрдәулет Ақыш деген кім? Маған осы жігітті таныстырсаңдаршы, мынау жазуы маған көңіліме қонып тұр деп айтты. Сын бөлімінің меңгерушісі Асқар Егеубаев марқұмет, жаңағы мені жұмысқа тартып жүрген Бекен Ыбрайым деген өзім құрдасым екен. Осы Алматының баласы, біреу алдыда, біреу алтыда тұрып мені бас редакторға алып кірді Қазақ әдебиетін. Ол кезде Қазақ әдебиетінің бас редакторы Сайын Мұратбеков деген жазушымыз, Қазақ әдебиетінің классигі, өте үлкен. Ауылда жүргенде мен шығармаларын, Ауыл оты деген бір кітабын оқығам, Дос іздеп жүрмін деген кітабын оқығам, өте жақсы көремін осы уақытқа дейін. Сол кісі тұр екен, өте бір жылы шырайлы, биязы мінезді, сонда интеллигентный адам еді, орнынан тұрып қарсы алды. Дауысы да сондай музыкальный дауыс екен. Нұрдәулет, мен мынау жігіттерге айтам, тауып бер деп, сен алып келген жақсы болды ғой. Сен жазғаныңды мен ұнатып оқып жүрмін. Мен түрегеп тұрмын, анекеу қасын біреу отыр. Сөйтті де басында бір қағаз берген алтты, жаңа жылдан бастап газетіміз кеңейеді. Мен сені жұмысқа аламын, міне төртінші қылып жазып қойдым деп өзінен өзі жазды. Мен ләмеймін деген жоқпын. Сөйтіп жұмысқа шақырдық. Әдеби ортаға кіретін жағдай туды. Енді бұны айтсам ұзақ әңгіме. Қысқартып айтқанда, мен ана бірінші жабық бәйгеге қатысып, балалар әдебиетінен алғашқы шығарма балалар әдебиетіне арналған бәйге алған. Ол кітап болып шығу керек. Баспаға барсам, Жалын баспасында балалар бөлім редакциясының меңгерушісі Қастек Баянбаев деген қазақтың балалар әдебиетінің белгілі өкілі, сол кісі неге келдің деді. Мен Нұрдәулет Ақыш деген авторыңыз едім, осындай кітабымды білейін. Нұрдәулет, сенің кітабың
Şıkkalı jatırgı, buna bir jigitte karaydana, dep, Kıtay'dan gelgen jigit eken ol. Bırak o Kıtay'dan gelgen jigitten bir kemşiligi, orışça da bilmek, kibir sözler tüsünbeyt, men şıkarmamdı köp kıskartıp, şıkarıp da. Aksın aytkanı, Kasek Bayınbayıp'tan. Münez kızı adım, ay Nurdaulet, sen bizge nege jumuska gelmeysin, dep mağan orısta. Jumuska orısıp şakırdı. Men özüm sasıp aldım, men bilmeyim, kaday jumus. Tanımayım da. Sen ne kime jusun bizden jumuska kesenşi, sen de bursat. Ой, мен жұмыссыз деп жүрмін ғой. Сен келсең, бір орын болса беттіп, мен жаңағы сол екі арада Қасек Бойымбаевтың жұмысына кіріп кеттім. Балалар әдебиет редакциясы жақсы жер, әдеби орта, сол кездегі адамдар Әбдірахман Асылбеков деген автор шыққалы жатыр екен сол жерден, сол үйіне шақырды. Бірінші рет сол жазушылардың ортасында болдым, дастарханда бірге. Бірге болған жаңа Қасек Бойымбаев, орынбасар Ермек Өтетуов деген балалар ақыны, Серікбай Оспанов деген бүгін көздері Қостанайда тұратын көрнекті балалар ақыны, сосын тағы бір кіші қызметкерлер болды, содан кейін мен болдым жас. Сөйтіп сол үйде барып, мен жазушылармен араласа бастадым. Міне сөйтіп, бәрібір Қазақ әдебиеті газеті 27-ші желтоқсан күні маған редакция звонок түсті, қарасам мен сұрап жатыр. Сен деді, сізді деді жаңа секретарша. Ертең бас редактор тосады деді сізді. Бас редактор шақырып жатыр деді Сайын Мұратбек. Бардым, барып едім, асылай деп. Жаздағы сөзін айтты, сен жұмысқа шақырып жатыр. Он біріншіден қазақ әдебиеті жақсы, жазушылар арасында беделді газет, екіншіден үй беретін жер. Сондықтан мен тәуекел етіп Қасек Бойымбаевқа айтып едім, ол кісі бұлқантанған ашуланды. Мен сені жұмысқа арнайы шақырып едім. Басқалар келіп жүрген ана бастықтардың адамдарын алмап едім. Сен жаман жігіт екенсің, сен нашар жігіт екенсің деді. Енді Қасеке солай болып қалды. Үй керек, баспана керек деп, жоқ, сен нашар екенсің деп маған ренжіп қалды. Сөздің қысқасы, ауылдағы Мұзиз апам қалай ренжісе, мына жерде Қасек Бойымбаевты жібергісі келмей ренжіп, сонымен мен осы әдеби ортаға сөйтіп араласып, сынды ексіз жаздым жұмысқа орналасу үшін. Ал балалар әдебиеті, ол менің көңілімде жүрген нәрсе, өзім балалармен араластым. Және екінші бір деталь айтуға тура келеді. Тарбағатайда аудандық оқу бөлімінде істеп жүрген кезде мен жазда пионер лагерінің, аудандық пионер лагерінің директоры болдым. Начальник болдым. Директор демейді, начальник. Пионерский лагерь дейді орысша, ол кезде іс қағаздар солай жүретін. Төлеген Тоқтаров атындағы пионер лагерінің начальнигі болдым. Балалармен жұмысты білем, оқиғаларын білем, арасында қонып жүрдім балалардың неше түрлі. Соның негізінде мені жазушылық багажымда, жазушылық қорымда балаларға қатысты біраз нәрселер, оқиғалар сақталды. Соның негізінде мен бір шығарманы жаздым, бірақ ол шығарманы мен студент кезде бастағам. Қазір Жұмбақ іздер деген кітабымда. Сосын ол қолжазбамды жоғалтып алдым, бір жеті жазып едім, кейін жоғалтамын, бірақ сюжеті есімде. Соны қайта бастап, сөздің қысқа сол шығарман алғашқы жазған повесін бәйге алды. Сөйтіп мен балалар әдебиетінің өкілі болып келдім, бірақ үлкендерге арналғанда шығармаларым бар, соны қоса жаздым. Кейін анау редакцияға істегеннен кейін еріксіз журналист боласың, тапсырма беріледі. Астық ауру науқаны кезінде Нұрдәулет Тұрыс, сен мынау жерге командировкаға барып келші, осындай деп керек болып тұр. Ол кезде партияның заманы. Барасың, жазып алып келесің, қаламақысын төлейді. Жоқ, мен жазушы боламын, мен сыншы боламын, мен бармаймын деп айтуға тағы болмайды. Сен жан жақты болуың керек. Сөйтіп менің журналистікте қаламым төселіп, көп заман журналист болып істеуіме түрткі болған жағдайлар осылар. Сонда жаңағы негізгі әдебиет сыншысы болдым мен жұмыс үшін. Балалар әдебиетін жаздым, журналист болдым, бірақ бәрібір мен өзімді жазушы деп есептеймін. Аналар кәсіп сияқты қосымша жаңағы күнкөріс үшін болған жағдайлар. Рахмет, жақсы. Ал енді аға, жалпы балалар жазушы болу өте қиын деп жатады, ауыр деп жатады. Бірақ та қазіргі балалар әдебиетінің туындыларына көңіліңіз бола ма? Балалар әдебиетінің туындыларын қазір біреулер айтып жүр, балалар әдебиеті жоқ, өте аз жазылады деп. Бірақ көп жазылады. Көзге түспейтін себебі бар. Біріншіден тәуір шығармалардың насихаты жоқ. Кім пысықтау, кім жаңағы ақпарат құралдарына жақындау, немесе өзін реклама жасай алады, олардікі шығып жатады да, ал енді үндемейтін, жақсы жазылатын шығармалар
Олар көзге көрінбей қалады. Оқырманға жетпей қалады. Қазір балалар әдебиетіне жазылатын шығармалардың саны кеңес дәуіріндегіден кем емес саны. Өйткені мен көбін оқып жүрмін. Түрлі бәйгелерге жүйрік боламыз. Қолжазбалар кесіп түседі. Бірақ бір сыпырасы оның енді жартысынан көбі орта қол шығармалар. Ішінде санаулы мен айтайын бір 15% ма 20%-дай тәуір шығармалар болады. Бірақ солардың ішінде жаңағыдай насихаты жоқ. Сондықтан да бізде балалар әдебиеті жоқ, ол жазған шығармалары нашар деген сияқты бір ұғым пайда болған. Бірақ балалар әдебиетіне негізінде көңілім толмайтын жері бұрынғы қайталау. Өлеңдер, ұйқасты жаңағы жазу предметін, жазудың нысанын қайталау бар да, сонымен бірге проза болса ол да оқиғаны қайталанады, бірақ көркем тіл жетпей жатады. Сондықтан да көркем тілде қазақи ләм мен қазақи рухпен жазатын шығармалар балалар әдебиетінде аз. Сондықтан да бұның жаңағы бір көзге түспейтін жағдайлары осындай. Дұрыс екен. Ал енді сіздің туындыларыңыз әр тақырыпты қозғайды десекте. Келісесіз бе? Иә, тақырыптар түрлі болады. Сондықтан кейіпкерлеріңіз де әртүрлі. Және бір өткенде сұхбатқа дайындық кезінде біраз дүниені ақтарып қарап отырып, ішінен ойлап қоям, Нұрдәулет аға кейіпкерлерін өмірден алғанда аты жөнін өзгертеді ме екен, әлде соғалпы өзгеріс қалдыра ма екен, осы жағына қалайсыз аға? Мен өзі жалпы біреулер сияқты қиялымды шарықтатпайтын жазушымын. Қазір мына модернизм, постмодернизм дегенді көп айтып жатыр. Ішінде кәдімгі атақты жазушылар да сол үлгімен кейде жазады. Мысалы мына екеуміз сөйлесіп отырсақ, қабырға жарылады да содан бір қыздың бейнесі пайда болады. Мен сені тастап кетемін, жаңа қызбен ілесіп космосқа кетіп қаламын. Сонда бір оқиғалар бар. Не болмаса мынау есік алдына шыға бергенде бір такси ұстаймын, ол таксиім вертолет болады, аспанға ұшып кетеді. Сол сияқты фиалы, иә. Мен өйтіп жаза алмаймын. Бір жаманы. Және ондай шығармаларды егер шын фантастика болмаса немесе детектив болмаса өзім де оқи алмаймын. Сондықтан менің жазған дүниелердің түгел көдерлік өмірден алынған. Нақты, иә? Иә, нақты. Болған жағдайлар бірінші өзімнің басымнан кешкен, екінші өзім куә болған, үшінші басымнан кешкенмен куә болған ұқсас қой енді. Үшінші жаңағы естіген әңгімелер. Үлкендерден, қатарластан, тіпті кіші жастардан естіген әңгімелерімді де жазам. Сондықтан болған жағдаяттардың төңірегінде жазғандықтан менікі реалистік шығарма болып қалыптасады. Кәдімгі бар нәрсе. Ал енді олардың кейіпкерлері де бар. Кейде кішкене ауыстыратыны бар. Белгілі бір оқиға көрін, мысалы басқа бір адамның басына өтсе, характерді ашу үшін мен өмірде білетін басқа бір адамды анан кейіпкерін орнына қоямын да соны жазып кететінім бар. Бірақ кейде бәрі орынша қалай болды солай жазылады. Сондықтан да бұл кейіпкерлерді жаңағы көбінің аттарын сақтаймын. Мысалы, бейбақта жанған от дегенде өткенде осы Шығыс Қазақстанда бір қызымыз ролик түсіріпті. Сонда ана бір группадан көрдім. Сонда жаза да мүмкін қаперлерінде бар шығар. Кәмшат Әбілғазинова деген колледждің мұғалимасы. Сол неде сабақ береді екен Өскеменде. Қазақ әдебиетінің маманы. Сонда Нұрдәулет ағаны өмірден алғанын байқаймыз кейіпкерлер деп жазыпты өмірде соған. Ал енді кейіпкер болғаннан кейін бәрі жағымды болмайды. Ішінде жағымсыз мінез құлықтар, бір ұнамсыз сәрекетке баратындар бар. Олардың аты жөнін өзгертіп жіберемін. Бірақ ол әшей менікі мынау түйе тауықтың неге тұмсығын тығып жасырынған сияқты ғана нәрсе құмға. Бірнеше адам мынау мен ғой деп атын өзгерткенмен біліп қойды. Әсіресе екі әйел адам бір жағымсыз қылықтарын жазған, енді студент кездегісін, сұлу қыз еді, сол жаңа жігіттер төңіректеп жүріп, сен мені жүргіш қыз деп жазыпсың дейді. Ей, бұл сен емес, атың басқа. Жоқ, мынау мен. Көрініп тұр. Екінші бір келіншек, жақсыстан сен мені жағымпаз деп жазыпсың, әрқайсысының қолтығына кіріп жүретін. Ей, сен емес қой жазылған. Ой, көрініп тұр ғой, оқиғада мен екен дейді. Сөйтіп өздерін танитын кейіпкерлер, иә, танып алады. Сонымен енді екеуі де қатты ренжіді маған. Енді соны кейін, бірақ мен өзгерткен жоқпын. Соғалтымды алдым.
Сондықтан осындай себептермен егер бір ұнамсыз да әрекет жасаса, атын өзгертем, бірақ оны да жаңаға шейін бір кейіпкердің өзінен жасыра алмайтындай болады. Оған қарағанда сол адамның басындағы оқиғаны шынайы қалпында берген сияқты көремін өзіме. Принциптен. Ал Нұраға айтыңызшы, сіз балалық шақта жазған дәптерлерім болды дедіңіз, иә? Сіздің кейін бір сұхбатыңызда айтыңыз, бертін соларды басқысам, сол бала кездегі 15 жасарында Дәулеттің жас жігіт ретіндегі көзқарасы қазіргі Нұрдәулет ағаның көзқарасымен алаштық бар ма арасында? Қалай деп ойлайсыз? Басқа көзбен қарағанда. Басқа көзбен қарағанда мен енді өзім адам ретінде жазушы емес, жай адам ретінде өзімнің негізгі көзқарастарымды көп өзгертпеймін деген. Мына білместіктен, өмірді жете түсінбегендіктен, тани алмағандықтан өзгертетін жағдай болады. Ол күндегі дүниеуі тұрмысқа қатысты нәрсе. Мысалы мен қалай десем екен, енді мысалы бізге әкеміз үлкен кісілер су ішпеңдер деп үйрететін. Су ішпеңдер, өлі су ішпеңдер деп. Кейін мынау қарасам дәрігерлердің айтуымен су, жылы суды қайнатқан су ішкен пайдалы екен. Соған байланысты көзқарасымды өзгерттім мысалы өмірдегі кейбір нәрселерге. Ал енді мынау адами, рухани мәселелерге байланысты көзқарасым өзгерген жоқ. Ол бала кездегімен қалды. Қалды, иә. Ал енді көптеген жазушылар шығармаларын қайта толықтырып, қайтадан басып шығарады ғой. Сол кезде көп нені өзгертеді. Дұрыс, енді мен анау бір сұхбатымда айттым ба, есімде жоқ. Айтқанда сияқтымын. Мен сол бала кезімде 9-шы класта оқып жүргенде повесть бастадым. Қарашайы болатын есімде бар, сол дәптері сақталған. Үш дәптерге жазғанмын, өзі бұлған үш дәптер. Жаңа тамақшының үстелде бір жерде отырып жаза берген ғой. Соны кейін бір баспа маған заявка берді. Сонда менің көп қателіктерім болды. Сөйтсе менің өзім даяр әңгімелерім бар екен, соны жасамаппын. Бір повесті бердім, соны тағы да қосыңыз деді. Сол өзімнің Қазақстан пионеріне, пионер журналына шыққан әңгімелерімді тұр даяр. Сол есіме түспепті де, мен ана бала кезде жазған повесімді осын шығарма қылып жазайын деп бастырып, үшін жөндеп, повесіміз кейін үлкен әңгіме болды. Әңгіме несі болды жаңағы, жанр әңгіме болды. Соны Момақан қыз деген атпен, Момақан қыз деген балаларға арналған кітабым бар. Сол Момақан қыздың ішіне сол 9-шы класта жазған шығармамды да енгіздім. Бүгінгі заманға кішкене бейім деп. Бірақ жерім бейім дедім, дипломмен ауылға деген, онда бір жас мұғалім туралы болатын, дипломмен ауылға деген шықты ғой соңғы жылда. Соны кіргізіп, соған бейім дедім, қалған жерім бәрін сол қалпында. Сол шығып кетті, ішіне кішкене жөндедім. Өзгерген жоқ. Соған қарағанда мен сол кезде де тәп-тәуір жазған сияқты көріндім. Бірақ бір жаманым сол бала кезімде жазғандарымды баспасөзге берген жоқпын. Тек 9-шы сыныпқа келгенде ғана, 9-шы класқа келгенде ғана бердім. Оған әсер еткен біздің ауылдың бір талантты оқушысы болды. Ол адам Өскеменде осы ұзақ жылдар Коммунизм Тобы газетінің тілшісі болды. Өткен жылы аяқ астынан өмірден озып кетті. Амангелді Жанахмет деген кісі. Біздің мектепте оқыған. Менен бір класс жоғары оқып еді. Сол аудандық газетке шығып жұрттың бәрі мектеп, шағын мектептің адамдары бір-біріне соғылып қалды. Ойбай, Амангелдінің өлеңі шығыпты аудандық газетке. Не деген талант деп. Бізде бәріміз тәнті болдық. Сосын менің де өлең жазатынын біледі, біреу айтты. Осы Шәріпхан Қалқып деген класстас. Сен неге бермейсің осы? Сен де жазасың ғой. Соны апарып, ауданға апарып беріп едім, шығып кетті сол. Дұрыс айтпадым, берген жоқпын, хатпен салып жердім. Поштамен салып жүрдім, шығып кетті. Бір күні жаңағы... Өзіңіз білмейсіз. Иә, бір күні коридорда, мектептің тар коридорында жұрт тағы бір-біріне соғылып жүр. Ол кезде бала кездегі фамилиям Бәбиханов болатын, әкем атын Бәбихановтың өлеңі шығыпты деп. Өлеңі шығыпты деп айтты біреулер. Сосын екіншісін өзім апарып бердім қысты күні. Сонда Шәкірхан Азмұхамбетов деген кісі бар, редакцияда істейтін. Сол мені алғаш рет аудандық газетке шығарды, соның белді қызметкері екен. Кейін ол кісі мені қадағалап жүрді. Өзі айтады, мен шығарғам деп. Мен айтам, ол кісі шығарды деп. Сондықтан осындай жағдайлармен алғашқы өлеңім шықты, бірақ уақыт өте келе, олай үзіп-үзіп алып жүрдім шығармаларды. Әскерге кеттім, оқыдық, үйттік, бүйттік, семья жағдайы болды. Сол
кейін сол 30-ға қараған 26-27 жастарында қайтадан жазуды қолға алу кішкене жазушылыққа бір жола бет бұрдым деп айтуға болады. Жақсы екен, Нұраға. Жалпы әр адамның өзінің өмірдегі менторы болады дейді ұстазы. Несі? Ментор, ұстазы. Сіздің ұстазыңыз кім? Шығармашылықта, өмірде. Шығармашылықта ма, өмірде ме? Өмірде де, шығармашылықта. Енді ұстаз екеуі екі түрлі болғандықтан ұстаздарым әр түрлі. Мысалы, өзімнің жеке өмірімде мынау еріксіз ұстаз болып кеткен өзімнің әкем. Әкем мен бірге алып жүргеннен кейін сол кісінің қасиеттері бойыма сіңді ғой. Әңгімесі, ұстанымы өмірлік. Ол кісі енді өзі өте адал адам болды. Соның кейін жұрттың бәріне сенгіш болатын. Бірақ мына күнделікті тұрмысқа аса шебер болған жоқ. Ат үстінде жүрген адам. Бірақ сол кісінің жаңағы адами ұстанымы, адамгершілік, имандық мәселесі бойыма сол ана сүтімен бірге сіңіп қалды. Соның кейін мұғалімдерім өзімнің. Мектептегі мұғалімдерім. Ол кезде ең бірінші мұғалім бізде бастауыш класстарда бір қызығы ер адамдар болады, ер адамдар көп еді. Бірінші класстың параллель екі класс болды, екеуінде ер адам. Біздің мұғалым Қабден Күсемісов деген кісі болды. Сол кісіден үйрендік. Кейін Көшкентай Рақышев, жаңағы Мұхамедбек Иманов, басқа да көптеген ұстаздарымыздың жақсы қасиеттері бойымызға сіңді бұл адами жағынан. Ал енді шығармашылықта мен енді мынау ұстаз ғой деп өзім оны нетпеппін, ұстаз тұтпаппын. Бірақ шығармаларын сүйсініп оқыған адамдарым болды. Шетел әдебиетінен болсын, өзіміздің әдебиеттен болсын, жақсы көріп оқыған ұстаздарым, ұстаз демей-ақ қояйын енді, жақсы көріп оқыған ұлы тұлғалар болды. Енді сол еріксіз мүмкін жазушыға, қалам ұстайтын адамға тікелей әсер етуі мүмкін. Құрағам, 2016 жылы сіздің шыққан «Рахымсыз көктем» деген туындыңызда сіз Қазақтың басынан өткен 1932-33 жылдардағы ең бір жүрегінен қан тамызатын ауыр зұламат жылдарды жаздыңыз ашаршылық кезінде. Бұл тақырыпқа қалай келдіңіз? Ауыр тақырып. Бұл тақырып айтып отырмын ғой, мен енді былай қарағанда мен тақырыпқа келген жоқпын, тақырып маған келді. Неге десеңіз, мен сол өскен ауыл Покровкада болған оқиға бұл. Өзі Покровка деп жазылады сол кездегі. Бұл әңгімені шет жағалап бала кезімізден естідік. Оны мен жазам деген ойым жоқ, тақырып келіп тұр маған. Естідіңіз? Иә. Бірақ мен жазбадым. Соның есейдік басқа шығармалар жазып жүрдім де, бұны жазбадым. Сосын күндерін, бірақ жазсам деген ой келіп жүреді. Кілтін таба алмай жүрдім. Құр осылай қазақтарды қырды үйтті бүйтті десең жалаң сөз болады. Оның ішінде адам характерлері болу керек, оның ішінде ептеп болса да махаббат болу керек, оның ішінде басқа да бір ситуациялар болу керек. Егер былай жазсам ол публицистика ұқсап кететін болды. Сондықтан үйтіп жазсам да тақырыпқа келіп ол шығар еді. Бірақ мен жазбадым. Өйткені жаңағыдай күрделірек қылу керек, кішкене өзімнің ойымдағы жаңағы бір мынау отаршылдықтың зардабын деңгейін, өз деңгейінде көрсету керек болды. Соны кейін келе-келе мен ол тақырыпқа бір 30 жылдай тақырып маған келді, мен жаза алмаймын. Жазуыма болар еді жаңағыдай жағдай. Сонын ауылға барып жүргенде шеше қалап естідім. Жаңа бір махаббатты келтірдім. Одан кейін анау адамдардың аттарын, жаңа орыс қызыл әскерлердің аттарын білмей жүргем, оны Зайсанның архивінде бар екен. Архив екі аудан біресе қосылып, біресе бөлініп жүрді, Тарбағатай ауданы мен Зайсан ауданы. Бірақ біздің архив Зайсанда қалып қойған. Содан шет жағасын еді, мен олардың аттарын сол қалпында бердім. Прокопенко сөзіңіз аузыңызда, сол өмірде болған ба? Жоқ, Прокопенко емес. Мысалы жаңағы біздің ауылда тұрды, мен өзім соның ішінде жазам, пионер қатарын өттік деп. Енді Лучков деп жаздым, шын фамилиясы Лучко болатын. Лучко. Лучков деп жаздым. Прокопенконы мен ойдан шығардым, бірақ анау басқа анау Иванов деген басқа кісілер ол өмірде болған. Ана коменданттың бастығы бәрі сол қалпында алдым. Сөйтіп махаббатты қосқаннан кейін бір сызып көріп едім, кішкене жанданды. Одан барып тағы бір менің ұтқан жерім, енді мынау ашаршылық кезінде адамдар аштан өліп жатты ғой. Бұл арада өзі аш, өзі өлуге даярланып тұрған адамдарды қызылдардың атып тастауы. Онсыз да өлейін деп тұрған. Сол маған қатты әсер етті.
сүйтіп, осы қалпын сол қалпында жаздым. Бірақ ана пролог пен эпилогында сол ол да өмірде болған жағдайлар. Тәуелсіздік алғаннан кейін 93 жылдың өзінде 93 жыл. Ауылдың адамдары гүлегіп жатыр. Жастар өзің сияқты жас ұстаздардың хабары жоқ. Бұл не қылған адам? Ол қазақтарды қырған адам. Бізге сол кезде бір лейтенант кеп сөз сөйледі. Мен 3-ші класта оқимыз, 7-ші ноябрь, бұрынғы сөзбен айтқанда 7-ші қараша, Қазан, ұлы Қазан революциясының күні деп айтылады ол кезде. Сол күні неге қабылдады? Пионер қатарына. Бір қызығы сол пионерге өткен жылы күн жылы болып тұрды әлі есімде. Менің бір ерекшелігім бала кезімдегі детальдар көп заман өтсе де есімде қалады. Кейбіреуі ұмытып қаламын енді, кейбір есте қалатындар қалып қалады. Сонда бір лейтенант кісі кеп орыстым. Бірақ сол бір нәрсені ішіне бүккенде кідірістеп, бұл кісі бандиттің қолынан қаза тапқан, үйткенде бүйткен деп сөйтіп айтты, бандылар деп. Бандымыз жаңағы ана Кеней деген кісі екен. Бірақ ана лейтенантта бірдеме білді ме, осы кідірістеп бір шешіліп сөйлей алмай, орысша сөйлеп тұр, сөйтіп қана айтып өтті бізге. Шет жағасын ғана айтты, бірақ білетін сияқты көрінді кейін. Соның негізінде жаңағыдай шығарманың сюжеттерімен әркімнен естейтін, бірнеше сюжеті бар. Кейін ауылдағылар анау Имран деген кісінің үйінен қышқаш алып, қазанды қырадын, тырнап, соны көзімен ұрып өлтіріп деген вариантты мен қолдадым. Біреу пышақпен өлтіріп деп айтқан. Біреу бірдеменің мүйізін салып жүр екен деген. Әртүрлі вариант айтады. Енді анау шыққаннан кейін жаңағы біз айтқанды айтпапты, бұл кісі қырғышпен өлтіріп дегенді жазыпты, ол дұрыс емес деп айтты. Айтыпты деген біреуден естідім. Бірақ көркем шығарма ғой. Оны тура қалпында жазу шарт емес, бірақ мен мейлінше шындыққа жақындатып жазуға тырысамын. Сосын екінші отқан жезім жаңа бір ана балалар үрейленіп қорқып мылтық дауысынан тығылады ғой, қазақ мылтық дауысынан қорыққан. Сонда бір кішкентай қыз бала жүрегі жарылып өледі. Шығарманың ішінде бар. Не қорқаны? Мен сол детальдарды қостым. Енді оны кішкене ойдан қостым болған нәрсе. Е шығармашылық өйткені оны психологиялық тұрдан жақындатып әкеліп сөйтіп ана Рахымсыз көктем шығармасы өмірге келді. Бірақ оны оқығаннан кейін көп адамдар бұған жақсы пікір айтты. Бұны Ерсайын деген бір режиссер кино түсіру керек деді, бірақ оның өздерінің конкуренттері бәрі көп екен, оның жолы қазір бір күрделеніп біткен. Мен екі адам айтты, бір жас жігіт, мынаны кино түсіру керек деді. Сюжет қып алды, иә? Иә, оқиғасы өте қызық. Және деп сөйтті, сосын мына Қайсар Әлім деген кісі өзі Қостанайдың азаматы, атақты журналист, сол кісі Қостанайдың Олстық газетіне рецензия жазды, сосын республикалық ақиқат журналына рецензия жазды. Белгілі көрнекті қазақтың жазушысы Қуандық Төменбай Айқын газетіне жазды. Тағы енді осылардың үлкен Смағұл Елубаев деген көрнекті жазушымыз Жұлдыз журналына рецензия жазды. Оққандардың бәрін әсер етті. Мына шығарма бізді әсер етті деп. Сосын бір қызығы, енді мұны фактын айтсамақтан қандай боламын, бірақ факты. Несі бір күні жұмыста отырғанда Жолдасбек Мәмбетов деген ғалыммен бірге істейтінбіз. Сол келді, Нұраға сіз не жазғасыз деді. Не болды? Ойбай, үйдегі келініңіз түрмен ұйықтамады. Оққаннан кейін емес. Ол кітаптың редактор болыпты. Ненің баспасына шықты ғой. Казгудың баспаханасына. Ол Казгуде редактор болып жұмыс істейді екен. Сол кісінің алдына барған аты Ағила. Бағила емес, Ағила. Бұлар Атыраудың қызы. Түнімен оқтамай өкілеп шықты. Мынау не жаздыңыз? Мен сұрасам айтпайды. Мынау жаман нәрсе екен деп басын шайқайды. Таңертең маған ұйықтатпады, өзі ұйықтамады. Не жаздыңыз сіз деп сөйтті. Соны үйде жанын күйзелтіпті жаңағы редактор әйелдің. Сондай жағдайлар болды. Сондықтан да өткенде бізде бір баспасөз хатшысы болмай отырып мына осы кітаптың ішіне кіргіздім мен. Соны кіргізгенде мына кітабымды біреу мақтапты, бір қыз сөйтсе, аға кітабыңызды мақтап жүр ғой, беріңізші. Оқымаймын мен, бермей. Сосын мен мына бүйтіп мазмұнын аштым да
kızlarga okuğa bolmaydı deyip 4 çıkarmanın asını yazdım mınanın içinde. Birisi sol Rahımız Köktemde de yazdım mine tur. Okuğa bolmaydı. Neге bolmaydı? Yazgandan keyin bari oku. Jok okuma. Sosun nemine ta osun içinde 4-5 yazdım men. Kızlarga okuğa bolmaydı deyip. Bırak solar okup jatır. Ayadınız bekin. Ha? Аядыңыз бекен қыздарға неге оқылмайды? Қыздарды жүрегін әзіп қойды біріншіден аядым. А екінші қалған үш шығарманың кейіпкерлерінде қыз бала жоқ, еркектер тек. Ер адамдар. Ер адамдар туралы кілең ер адамдардан жазылған шығарма қыздарға қызықсыз деп ойладым. Мен оны ол жазатын кезде басқа жазушыны білмеймін, мен оқырманды ойламаймын. Оқырман оны қалай қабылдайды, қалай жазады деп ойламаймын. Мен өзім ішімдегі жазғым келді. Ішімде тебірентіп жүрген, толғантып жүрген нәрсені қағаз бетіне түсірдім. Оны мен көркемдік деңгей керемет деп айта алмаймын. Бірақ үстінен жауапкершілікпен тағы бір екі рет қараймын. Сол қалпында да жіберуге болады. Бірақ кішкене сөздерін өңдеп, кейде сөз қайталау болып кетеді. Образды күшейтіп, сөйтіп беруге тырысамын. Рахмет. Аға, қазір балаларға, жастарға, өскенен ұрпаққа парасатты бол деп жатырмыз. Қазір бір жастарды, жасөспірім балаларды парасатты тәрбиелеу үшін не істеуіміз керек? Өте қиын нәрсе, мынау ұлттық құндылықтар деген орыстан шығады. Сол ұлттық құндылықтарды қайта-қайта айтып, соны саналарына, жүректеріне сіңіре беру керек. Өйтпесе парасаттылық болуы қиын. Бізде қазір мына руханият әлемінде жүргендердің, журналистердің өздері де кейде сол парасаттан алыстап кете бастады жастарымыз. Ішінара бар, бәрі болмаса да. Кейде теледидарды көріп отырып, жаңағы оқшау сөз айтық болады. Мен сейіт, өзі ғана күштігіп көрсетеді. Не болмаса, үлкендерді сыйлау жағы да пәстеп бара жатыр. Осының бәрін ескеру керек, өйткені осы каналдарда жүр, егер мұқият тыңдап отырсаңдар шығады. Үлкен апай, немесе аға, ақсақал келді, сонымен сұхбат алып жатыр. Сұхбат алып жатқанда, жаңа менің атым Нұрдәулет дейік қой, иә? Нұрдәулет, сіз сонда қалай ойлайсыз, осы мынау дұрыс па деп сөйтіп сөйлейді. Нұрдәулет Бабиханұлы, немесе Нұреке деп айту жоқ. Немесе жаңа Кәмила апай болса, Кәмила, сіздің анау жасағаныңызды мен көрдім дейді. Ол одан 30 жас үлкен. Үлкен әже. Аттарын айтып сөйлейді. Соның өзі құндылықтан кетіп бара жатқанын байқатады. Ойпарай, мынау қалай сөйлеп отыр ей мынау. Мынан жұмыстан қуып жіберу керек қой деп ойлайсың. Басқалары не демейді енді оған қарағанда. Өткенде бір ұстаз айтты. Келіншегі не сабақ береді екен. Сіз бәленшекесіз бе деп сөйледі дейді. Е, сол Нұрланмын деп едім. Нұрлан мырза, сіз Нұрлан деп айттық мырза емес. Менің келіншегімді өткізіп жіберіңізші. Үйде баласы бар еді. Нұрлан деп айтады дейді. Менің баламмен жасты. Сен кіммен сөйлесіп тұрсың? Жаңа Камиланың күйі несі ғой? Мұғалімсіз ғой. Сонымен сөйлесіп тұрмын. Сен сөйлесуге правың жоқ екен деп телефонды қоя салды. Тана түсінбейді. Міне осындайлар шығып жатыр. Мұғалімдердің өзін үлкен адамдарды сыйламау жаңағы қатарына санау сондай. Енді ондай белгілі бір Қазақстан аймақтарында кездеседі. Қазақстанның ба басқа жақтарда мынау үлкен адамдарға сен деп сөйлеймін. Бұл бір ғана мысал. Сондықтан мына жастарға ең бірінші отбасынан басталатыны белгілі. Отбасында басталғанда біріншіден менің балаларым айтады, балаларға көп ұрыспау керек дейді, кейде ренжіп ұрсасын. Ол да дұрыс, ұрыспау керек. Екіншіден жаңағы кішкентай баланың жасаған қателігін кешіріп, және баланы сыйлай білетініңді көрсету керек кішкентайларды. Кішкентайды сыйлай, үлкен адаммен деп оған өктемдік жасамай сыйлау керек. Міне сонда кішкене ол да санасына сіңіріп өседі. Өткенде бір кісі айтып отыр, мысалы бірнеше бала болса үйге банан алып келдің, иә? Әрқайсысына бір-бірінен үлестіріп бере саламыз ғой, ол дұрыс емес дейді. Неге деп мен де сұрадым. Бір бананды алыңыз, екіге бөліңізді, апалы сіңлілі екеуіне беріңіз, сонда бір-біріңіз деп тұрады. Келесі банан жетпей қалды ма, тағы алды, енді сіңлісіне бер, сен де бөліп бер анаған деп. Өте орынды, сол құлаққа қонады. Сондай жекелеген детальдар арқылы, жекелеген жаңағы бір әңгімелер арқылы, әрекет арқылы балаларды
адамгершілікке тәрбиелей беру керек. Тіпті еңбекке тәрбиелеу бұрын, тәрбиелеуден де бұрын адамгершілікке тәрбиелеу керек. Бірақ екеуін екі бөліп қарауға болмайды. Өйткені еңбек еткен адамның адамгершілігі еңбек етпеген баладан гөрі көбірек болады, күштірек болады. Екен аға, биылғы жыл Қазақстан Республикасының 30 жылдық тәуелсіздігін атап өтіп жатырмыз. 30 жылдықпен қатар біздің кітапханамыздың 125 жылдығы. Сондықтан сізге бір жақсы тілек күтіп отырмыз. Біздің оқырман, халық, Шығыс Қазақстандық оқырмандарға қандай тілегіңіз бар еді биылғы жылға? Енді жерлес оқырмандарға айтсақ, шынында да тәуелсіздік жылын біз бағалай білейік. Өйткені тәуелсіздіктің бағасы өте қымбат, және оның құны да жоғары. Бізге тәуелсіздік оңай сияқты келгенін көргенгенімен, арылдыңғы өтіп кеткен ата бабалар, одан кейінгі үлкендер, одан кейінгі біз сияқты мынау алдыңғы толқын ағалар бәрі тәуелсіздікті аңсады мысалы. Ал енді соны дұрыстап ұстай білу керек. Тәуелсіздікті алғаннан кейін оның түрлі атрибуттар бар, түрлі факторлар бар жаңағы тәуелсіздік ұстап қалуымыз. Ең бірінші рухани тәуелсіздікке қол жеткізуіміз керек. Рухани тәуелсіздікке қол жету үшін экономикалық тұрғыдан тәуелсіз болсақ, рухани жағынан және экономикалық жағынан тәуелсіз болсақ, саяси жағынан осы да біз тәуелсіздігіміз күшейе түседі. Кейде ойлаймын, мысалы, саясатты нығайтып алу керек деп. Бірақ саясатты нығайтқанда дұрыс, ал экономиканың төмен болып, әлеуметтік жағдайын құлдырап жатса, жұрттар бәрібір ол тәуелсіздік не қажеті бар деген ой туады көп адамдарға. Жастар шетелге кетіп жататыны сондықтан. Сондықтан да қазіргі таңда жастардың санасы ашық, жақсы өмірді қалай сүру керек, қандай жағдайда біледі бәрі. Оған мүмкіндік беру керек дейді. Соны осын бәрін үйлестіру үшін өте бір парасатты, басшылықтың парасаты керек әрине бізге. Осы жағынан келгенде мына жастардың, мына ел ішінде жүрген азаматтардың, әсіресе мына орта буын басшылары бар. Мен ауыл әкімдерін айтып отырған жоқпын. Аудан әкімдері, қала әкімдері, облыс әкімдері, жекелеген министрлер солардың иығына көп нәрсе түседі, соны түсінбей жүр. Ана жылы елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар деген бағдарламалық мақала шықты, және сол бағдарламаға айналды. Не болмаса ол даланың жеті қыры. Осыны көп қарапайым ел қолдады. Бірақ өкінішке орай жоғары жақтағылар қолдамайтын сияқты осыны. Елбасының маңайында жүргендердің өзі қолдау керек қой. Олар соны айтпайды, қолдамайды да. Яғни іс-әрекеттері сол рухани жаңғыру бағдарламасында айтылған мәселелерге қарама-қарсы болып жатады. Соған таң қаламыз. Сондықтан ол өте керемет жақсы мақала. Мен өзім бірнеше рет оқыдым, және оны талдап мақала да жазғам. Осы сол мақаланы бетке ұстасақ, біз рухани жағынан болсын, біз адаспас едік. Бірақ өкінішке орай соны бетке ұстамай жүрміз. Жастарға сол мақаланы, жастардың жетекшілеріне және жастарға сол мақаланы қайтадан қарап, соны негізге алып өмір сөзсе, жаңағы парасатымыз да бәрі де біздің мынау 30 жыл болғалы жатқан тәуелсіздігіміздің 50 жылдығында именбей қарсы алатындай жағдайға жетер едік. Сондықтан құрметті Шығыс Қазақстандық жерлестер, құрметті оқырмандар, алдағы уақытта әр адам өзін өзі берік болса, әр адам өзін өзі мұқият жинақы болса, және ісіне адал қараса, иманылықты ұстай отырып, еңбек етсе адаспайды деп ойлаймын. Бұның ішінде әрине біз ыңғайсызданбауымыз керек. Өз ұлтымызды сүйе беруге өте қатты мән берген дұрыс. Өз ұлтымызды. Иә, бұл жағын біздер неге екенін білмеймін, басқа ұлттарға қарағанда қазақтардың арасында нигилистер көп, және космополиттер де аз емес. Әрине. Осы жағына сақтану керек. Ұлттық дегеннен қорқуды керек жоқ. Бүгінгі уақытыңыз бөліп келгеніңізге тағы бір рахметімді айтуға рұқсат етіңіз. Еніңізге саулық тілеймін, отбасыңызға бақыт, шығармашылық әлі талай-талай жақсы дүниелерді бізге ұсынады деп ойлаймын. Бүгінгі әкеліп жатқан бізге Шығыс Қазақстандықтарға арналған сыйымызға да рахмет. Мынау сол 2019 жылы шыққан жаңа махаббат пен арашылау деген кітабым. Осы кітап туралы жаңа пікірлер айтылды деп жатырмын. Ішінде бұның негізгі жұрттың салмағы жаңағы рахымсыз көктемге бағытталып кетті, бірақ басқа да өмірден алынған әртүрлі әңгімелер бар. Оқитын адамдар болса, кітапхананың қорында тұрсын деп қуана-қуана ұсынамын. Рахмет аға. Көп жасаң. Аман болайық әрқашанда. Жақсылықта жүздесейік.